Бұрқасын соғып жел күшет. Синоптиктер Қазақстанның бірғатар өңірінде ауырайына байланысты ескерту жарияланды. Бүгін еліміздің басым бөлігінде антициклон әсерінен жаяу бұрқасын соғып жел күшет. Республиканың оңтүстігінде, оңтүстік шығысында жаңбырмен қар жауат. Қазақстанның батысында, оңтүстік батысында ғана күн жауын шашынсыз болады. Астана мен батыс Қазақстанда тұман түсіп елдің оңтүстік шығысында көктайғақ болады. Солтүстік Қазақстан мен Ақмола облысында қар жауып бұрқасын соғады. Түркістан облысында екпінді жел соғып жауын жауат. Өскемен мен Риддерде жайсыз метеорологиялық жағдай ықтималдығына байланысты екінші дәрежелі ескерту жарияланды.